Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен Сри Айс, және де біз бүгін симулятор разработчиканы жалғастыратын боламыз. Алдыңғы серияда біз көптеген ойындар шығардық, спавндар мен скинпактар шығардық, және де жаңа жұмысшыларды алып келдік. Ал бүгінгі істе не істейтінімізді көреміз. Ал біз ұзаққа созбай бастайық. Ал біз алдыңғы серияда жаңадан жұмысшылар алдық, және де олар алдыңғыдан керемет жұмыс істеді. Және біз Spawn Horse және де 3 жұлдыз оған қостық. Және де ол бізге пайда алып келді. Қараңыздар. My Ofters, міне. Міне, Horse Spawn. Міне, достар, көрдіңіздер ме? Және де мен жаңадан зат істегім келіп тұр. Жоқ, бірақ бір тайник бар ма екен, осы хорстарды көрейікші. Ештеңе жоқ. Ештеңе жоқ. Короче, бізге ай сайын өзіміздің заттарымыздан зат келіп, ақша келіп тұрады. Майнкоин былайша айтқанда. Сонда маған өлтіре алады екен. Ал достар, жаңа нәрсе құрастырамыз. Build new. Контент кішкентайларға арналған, жанр, стимпак, ресурсы, спавн. Кішкентайларға арналған спаун жоқ. Lucky Block спаун жоқ. Horse спаун жоқ. Void спаун бар. Майнкрафттағы кәдімгі спаун. Давай, братан, кет. Жұмыс істейік. О, менің компьютерім керемет. Бұл жақсы екен. Достар, мен бүгін өзімнің компьютерлерімді толық күшейткім келіп тұр. Сол кезде бұлар өте тез жұмыс істейтін болады. Қараңыздар, жаңа компьютермен. Ачет. Мен 100 баг жасадым өзімнің ойынымда. Керемет. Братан, жұмыс істеші. А, компьютерлерін күшейту керек бұларға. А. Thank you. Міне, өйстіп мақтап қойса, олар дұрыс жұмыс істейді. Good work. Bye. Өйстіп осыларды мақтап тұрсақ, олар жақсы жұмыс істейді. Міне, көрдіңіз бе, мынау уже аяқтап қойды. Сен аяқтайсың. Все, молодец. А? Мен жұмыс істеген нәрселердің бәрі шала шығыпты. Керемет. Все. Submit. Нет. Давай. Жаңа нәрселер жасап жатырық. Бәрі дайын. Submit. Нет, бәрі дұрыс емес. Ой! Көрдіңіздер ме менің компьютерімді? Все. Братан, жұмыс істе. Молодец, submit. Ой, бірақ та. Жарайды. Бұл енді ондай керемет нәрсе емес. О, айтпақшы, достар, мен алдыңғы серияда байқағандай, бұл жерде біз достижение алады екенбіз. Мысалы, менде 15 не жасау керек зат, 10 стиль, 10 жанр ашу керек, 10 мың доллар табу керек, және де 1000 баг. Және де сондай-сондай. Айтпақшы, достар, байқадыңыздар ма, мен сіздерге қазір бірдеңе көрсетемін. Короче, қараңыздар, мына жердегі өлең айтқыш әр уақыт сайын жаңарып отырады, қараңыздар. Алдын ол кішкентай бұрынғы заманның заты еді, қазір болса вообще топ. Давай. Монета. Майнком. Ақшамызды аламыз. Достар, бұл жерде кәдімгі не айтылып тұр ғой, майнкоиндар туралы мысалы. Physical minecoin. This hundred very big marketplace. Ал достар, мен жұмысшылар алуға кеттім. Жарайды, бірдеңелер күшейтемін мен. Компьютер күшейту керек ең алдымен. Art Station'ды көрсеткем. Code Station, Exit, енді Marketing Station, Upgrade. Енді қайттан QA Station, Upgrade. Қараңыздар, қараңыздар, қазір күшейген бәрі. 688 теңге. Міне бәрінікі күшейді. Сосын мен по приколу біреуін тағы да күшейтем. Art Station. Ақшам жоқ. 5000 керек біреуіне. Ал менде 688. А мен. Жарайды. Мен қазір мына жерде тағы да жұмыс істей аламын. Всё. Тағы біреуін тазалаймын. Кіріп кетейік. Тазалаймыз. Достар, сіздерге менің видеоларым ұнап жатыр деп ойлаймын, себебі мен олармен өте ұзақ уақыт жұмыс істеймін. Басып кетті. Всё. Тазалап тастадық. Қараңыздар, достар, мен бірдеңе қызық болып тұр маған. Давай. Анаған барып өтетін шығармыз мүмкін. Міне достар, мына жерге лақтырады. Бұл жерде бізде ештеңе жоқ. Осы жерден денем түршігеді, достар. Так что тез кетіп қалайықшы. Достар, менде қазір 1300 теңге бар. Орындықтарды күшейтіп қояйық біз. Art Station. Жоқ, жоқ, жоқ. Мен өзімдікін ғана күшейте бермеймін. Marketing Upgrade. Бля. Upgrade. Енді тағы соны күшейтеміз. Code Station. Маркетинг. Жоқ, оны да күшейтіп қойған екенбіз. Сонда бәрін күшейтіп қойдық па, ол ма? Күшейту керек екен. Upgrade. Всё. Ал енді сені. Code Station. Upgrade. Екіншісін күшейтеміз. Соңында он күшейтіп қойған ба? QA Station. Ақша жоқ. Бірақ қазір көрейікші қалай болып қалған менің. О, офис, офисте осыны айт. Уай, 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 керемет. Братан, доволенсің ба? Доволен секілді. Ал мен ұйықтауға кеттім. Жаман түс түспесе екен, жаман түс түспесе екен. Өздеріңіз білесіздер, достар, жаман түс те өте жаман. Жаман түс болмаса екен. У, күшті. Жақсы түс. Керемет. Достар, біз түсте бір ойлаймыз да, біз ойымызда сол жаңа бір эпизодтар аламыз. Или стильдер, жанрлар. Ал бізге стильдер мен жанрлар өте маңызды. Файт. О. А? Жігіт түсінбеймін. Хоп. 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 Ой, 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 чего не знаю, чего не знаю, чего не знаю, чего не знаю. Помогите мне. Меня бьет. По двоих. Екі бір болмайды, братаны. Хилка. Өзімізге аламыз хилканы. Опаны. Бұл болмайды олар. Бізге мынау керек, олар бізді алдағысы келіп жатыр. Хилка оларды урон тастайды. Ал, ма. Ал анау моментальный урон болса, оларға урон қосады. Есте сақтап алыңыздар, достар. Бұл өте жаман. Бұл өте маңызды болуы мүмкін. Всё, давай, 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 берге. Мама. Өлтіреді олар бізді. Всё. Все, өлтіріп тастадым оларды. Басқа, әлі уав бар екен. Достар, қазір барлық уаваларды өту керекпіз біз. Отоба. Аналар екеуі бір-бірімен соғысып отыр. Молодцы, молодцы. Өлтіреміз бұның бәрін. Алға, соғыс. Ай. Не болды тағы? Все. На, на, на. Өлтіріп жатыр достар бұның бәрін. Ай, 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 ай. Ойбай. Көмектесіңдер. Ана зельяны сақтау керек деді. Ойланып қалдым. Все, давай, давай. Мынаны өлтіріп тастау керек. Все. Бар екен ғой. Щит, щит. Бізде щит бар. Все, мен енді крутоймын. Мен крутоймын. Бәрін келдер ол. Бәрін келдер. Мен крутой. Келдер. На. Достар. У, иссушитель. Черный скелеттер. Достар. Мен олардың бәріне соғысып жатырмын. Уа, 9, 10 уа дейін бар. Аналар бір-бірімен соғысып жатыр, қараңыздар. Брутальный пигли бәрін қырып жатыр. Мен орныма. Молодец, бірақ сендерді өлтіру керек. Себебі сендер маған қарсысыңдар. Бірақ олар свина зомбиға айналысып, оларға тиіспейді екен. Уав, он. Өлтір! Бәрін өлтір, молодец! Өлтіріп жатырмын, достар. Қолымнан келгенше өлтіріп жатыр. Все, достар, өлтірген секундын бәрін. You won, да. Арена жанр. Ура! Достар, жаңа жанр алдық. Өте керемет. Тағы да не бар? Воу. Жаңа заттар. Бұның бәрі керемет қой. Бірақ біз тағы да нәрселер алу керекпіз. Ойлайық. Достар, ойланып көрсек, біз короче, достар, қараңыздар. Бұл карта, біз оны толық өте алмаймыз, себебі ол әр ұқтаған сайын өзгеріп тұрады. Енді сіздер әр ұқтаған сайын бір түс көрмейсіздер ғой. Бас көрейік. О, қараңыздар, конвейерный лента түсіп жатыр. Түсіп кетті. Сонда мен ананы басып үлгеруім керек, иә? Жаңа нәрсе пайда болады. Кеттім мен, жайлап түсемін. Жоқ. Иә, мен жай түсемін. Неге? Мынаны алып тастайықшы. Оңай түсу керек, достар. Керемет болу керек бәрі. Басамын. Қап, кеттік, кеттік, кеттік. Жоқ! Тоба. Мүмкін бұны ей, иә, конвейерный лентаны водаға қоя аламыз. Сол кезде біз асықпай жүреміз. Кәні, давай. Кетті. Бұл жол өзгерген шығар, иә? Жоқ, ол басқа жаққа барды. Демек, біз ананы тағы да бүйтіп өзгерту керек. Сол кезде ол жерге түседі. Давай, түсеміз. Стар лайк басып, арнаға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Себебі мен осындай видеоларды сіздерге өте ұзақ түсіремін. Басамыз. Және де көтеріліп, анау рычагты басып, лестница мен сені жек көремін. Давай. Давай, дружочек, пирожочек. Все. Енді біз ананы аламыз да кетеміз. Оппана. Factory. Мен не істейтінімізді білем. Бізге тәтті керек. Тәттіні тапсақ. Мына өзі қашатын бәле. Достар, мен бұны ешқашан ала алмаймын. Давай. Тоқтасын. Дайын болады қазір. Жаңа көрдіңіздер ме, достар? Бір дыбыс шықты. Жарайды. Все! Қағып алдым, достар, наконец-то. Наконец-то. Достар, екі жанр аштық, екі жанр. Бұл жерде тәтті бола ма? Тәтті. Өтінемін, тәтті. Тәтті жанры. Тәтті жанрын ашу керек. Сол кезде біз Вилли Вонканың фабрикасын аша аламыз. Ал бұл уже бізге. Көрдіңіздер ме, достар? Вилли Вонканың сериясы өте қызық болды. Сол үшін Вилли Вонканың несі өте әдемі. О, Skyblock! Skyblock. Skyblock. Skyblock, Skyblock, Skyblock. Ой, бля. Skyblock. О. Астымыз, ой, ой, край левитация. Достар, левитация берілді бізге. Опана. Опана. Все. А все. Опана. Не бар? О! Skyblock. Достар, көрдіңіздер ме? Біз Skyblock стилін алдық. Ну, тағы қандай стиль ашсақ болады? Жарыс ашылды. Қандай стиль аш? Міне, мына поборниктерді жек көремін. Кел, кел! Сені өлтіремін мен енді. Сені де өлтіремін. Хрен какой-то. Достар, мен бұл түсте бәрін ашып тастаған сияқтымын. Қараңыздар. Леттер. Не сонда леттер? Алло, вау. Қараңыздар, достар. Леттер дейді. Сонда біз бұл жерде, ана жерде бірдеңе бар. Кеттік көрейік. Hello, Adventure Wobbling Castle. Это наше. Хобана. Хобана. Достар, біз ары мынау не арқылы түсетін сияқтымыз. Міне, міне, міне. О, вход. Алло, ашатын біреу бар ма? Ашатын ешкім жоқ секілді. Иә, достар, біз бұл замокқа бүйтіп... О, тоба. Мүмкін сені басқа нәрсеге қолданып тұрамыз. Давай. Все, рахмет. Төбеге көтерілуге болады екен. Мен ойлап тұрмын, бұл жерде біз Castle деген стилді ашатын сияқтымыз. Жанрда. Себебі түсімізде жақсы нәрсе болып жатыр. Достар, жақсы нәрсе көру бұл жақсы. Ештеңке жоқ. Секретно дейді. Ештеңе жоқ па басқа? Болды. Қараңыздар. Б. Б. Бақа. С, С и бақа. О, сюда. Да, мынаған көтерілеміз. Привет. Сапим. Ну не бет маған. I don't get. Достар, мен ештеңе түсінбей жатырмын. Жарайды, қош, пофиг. Кеттік. Аналардың үйіне барамыз. Мынау Джигарбовтың үйі секілді ғой, иә, иә, иә. Джигарбов. Джигарбов, сәлем. А, жоқ, бұл басқа жер. Бұл жерде не бар сонда? Ага, бла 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 бла. Басуға бола ма? Жоқ. Сонда біз не істеуімізге болады? О. Қазір. Оқтауға жері бар екен. Мен бір есіме түсіп тұр, қараңыздар. Дейсің. Соны не істейміз біз бұл жерде? О, төсек. О, положительный алмазный блок. Ал мен алмазный блокты көрдім. Бұны біз орындаған секілдіміз, достар. Бұны как раз орындағанбыз. Жарлады. Я, алып қойған екен. Жарайды, кеттік. О, мынау шығар кәмпит. Давай. О, басамын мына кнопканы. О, give up. Сонда мен білуімше, бұл дроперді ашатын секілді. Дроперге кеттік, түсеміз. Ай. Сонда біз дропер ғой, а? Ашатын стиль жанрымыз. Мен сіздерді түсіндім. Ай. Короче, достар, мен қашан түсіп, сол кезде жалғас. Все, достар, мен түсе алдым. Все. Дропер. You unlock it. Сен дропер жанрын аштың. Бір түрлі. Жарайды, осы ұқтап болған шығармыз. Әбетке дейін ұқтадық, түске дейін ұқтадық, достар. Тұру керек. Егер сіздер түске дейін ұқтайтын болсаңыздар, комментарийға жазыңыздар. Мен мысалы азанда 8-дерде тұрам. Давай. Wake up. Ұқтаймыз. О, ақша жиналып қалды. Достар, короче, бұл өте керемет мюзикл. Сен бұларды түсінбей тұрсың, бірақ ол өте әдемі дейді. Жарайды. У, тонна, тонна, тонна. Бұл керемет. Достар, қалайсыңдар? Мен ұқтап келдім. Жаңа нәрсе жасайық. Build new. Мен басқа нәрсеге күшім жететін шығар. Я, жетеді. Семпак. Дұрыс. Тиын. Lucky block. Сонда менде қанша? 19. 1700. Ал он. 26 мың так. Семпак. Слишком қымбат ау деймін. Бопты, онда өзіміздің немізбен айналысамыз. Прокачка. Давай, қанша керек? Бізде 1800. Code Station. Жоқ, біз бірдеңенің столын күшейте алмай қалған ек қой. Yeah, QA Station. Upgrade, upgrade. Все, рахмет. Сосын мен андай жұмысшылар толтыруым керек, өз жұмысшылар қатарын толтыру керекпін. Достар, поста жоқ, ниткодер. Жоқ, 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 жоқ. Бізге артист керек. 7500 пас. Чарли. Джулиан. Чарли ал. Хайыр. Тағы бір адам пайда болды. Енді бізге соңғысы керек. Пост, а жоқ. Бізге маркетер бар, артист бар, QA керек. Петти бар. Рональд бар. Фелина. Рональд алайықшы, Рональдо. Все, менің фабрикамда енді жұмысшылар толық. Қараңыздар. Тоқта. Менде 671. Ақшам жетпей ма не? Киуа. Рональд. Короче, достар, ақша жиналғанын күтеміз. Достар, қазір ғана ақша жиналды. Ал мен ары қарай жұмысшы алуға кеттім. Костарев, Киа, Пас, Рональд. Все. Достар, менің фул компаниям бар. Қараңыздар. Мына очкарик. Жарайды, мазақ қылмаймын. Достар, достар, мен осымен аяқтайтын боламын. Ал сіз жалғасын қаласаңыздар, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Мен осылай сіздердің осы теманы қалайтындарыңызды білетін боламын. Ал сіздермен болған Шрайс, мен сіздерге сау бол демеймін. Келесі кездескенше деймін.